Ассалаумағалейкум, достар, сіздермен бірге Сәт арнасы. Бүгінгі видеода біз дейтін андай ящиктер ашатын боламыз, иә. Енді мен 2000 кубқа жете алмадым. Иә. Кеттік, ендеше ашамыз. Бірінші неден бастаймыз? Наградандай. Трофеевтен бастаймыз. Кеттік. Ештеңе түспейді. Мен білемін. Мынаны, мынаны, мынаны Джеки алып түсек. Жүз монета. Тағы да Джекиға көтереміз. И потом мына үш большой ящик бар. Иә, үш большой, ай, ойбай, екі большой ящик бар. Иә. Енді ашамыз. Иә. Түспеді. Мына 20 гема түсті. 20 гема. То есть, иә. Кеттік ендеше. Түспеді қазір. Ой. Қазір біз енді магазинге кіріп, мына редкий боецті боламыз. Шеллиді аламыз, иә. Шеллиді аламыз. Кеттік ендеше. Шелли, 12 Шеллиді алдық. Иә. Бүгінгі видео осы. Ұнаса, лайк басамыз, канал тіркелеміз. Ал сіздермен болған Сәт арнасы. Давайте, қош сау болыңыздар. Yes! Let's go! Feel the power of music. Awfully sorry. Hey, Chucklehead, come on, baby! Пока-пока, чао.